Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые студенты. Пожалуйста, звук выключите, чтобы мы не мешали друг другу. Да, все хорошо, все сделали. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые студенты. Пожалуйста, звук выключите, чтобы мы не мешали друг другу. Доброе утро. Нас слышно? Ага, слышно. Сегодня мы проводим вебинар по теме «Будущее за устойчивым развитием. Что должен знать будущий врач о целях устойчивого развития?». Время наше ограничено, уважаемые коллеги, уважаемые студенты, поэтому давайте в темпе по нашему плану будем проводить с вами вебинар. Первый доклад у нас о целях устойчивого развития в Республике Казахстан. Ознакомительная часть. В первом докладе мы говорим о том, что Казахстан поддерживает цели устойчивого развития, начиная уже с 2015 года, что цели устойчивого развития включены в государственные программы, наши национальные проекты. В Казахстане проводятся регулярные добровольные обзоры, о которых докладывается в Организации Объединенных Наций. Так, например, вот последний обзор был в 2024 году. И данные этого обзора упомянуты нами будут в данном докладе. Всего существует 17 целей устойчивого развития. Из них мы сегодня с вами затронем 4 основные цели устойчивого развития, которые непосредственно связаны с нашим медицинским вузом, могут быть в тематике нашего вуза. Третья цель устойчивого развития – это хорошее здоровье и благополучие. Четвертая цель – это качественное образование. Шестая цель – чистая вода, санитария. И 13-я – это борьба с изменениями климата. Вот согласно доклада Института экономических исследований последнего 2024 года уже получены промежуточные данные, о которых было доложено в этом докладе. Вы можете его найти в интернете в свободном доступе. Очень интересные цифры, очень интересные данные. Оценка глобального прогресса в достижении 17 целей в области устойчивого развития. Мы можем посмотреть, что в среднем у нас есть ожидаемый прогресс или задача выполнена в 17%, если брать в среднем все 17 СУР, да? При этом 18% дает умеренный прогресс, в большинстве случаев у нас идет незначительный прогресс, ну и регресс, как вы видите, также порядка 17% случаев. В целом неплохие данные, но есть еще к чему стремиться. В этом же докладе вы можете увидеть, что у каждого ЦУРа есть статус достижения, он достигнут или остается проблема, или на пути к достижению. Все это можете посмотреть в этом докладе.
Примерный прогресс по наиболее важным для нас с вами, как студентов медицинского вуза, преподавателей медицинского вуза, по важным ЦУР. По здоровью мы видим, что прогресс высокий, да, у нас, по образованию высокие цифры прогресса, гендерная политика, которая проводится в Казахстане, ну и климатические изменения также отражены в этом же докладе, как достижения. Да? Достижения какие в здравоохранении? Что идет снижение материнской и детской смертности в последние годы, рост доступности медицинских услуг, проводятся программы по профилактике заболеваний. Вот непосредственно в последние дни вы видели, наверное, в новостях даже, что медицинским работникам собираются выплачивать премии за профилактику заболеваний. Да? Это вот последние новости, которые вы, может быть, вчера видели. Ну и развитие цифровой медицины и телемедицины, о которой тоже сейчас в последнее время очень много вы слышите информации, к чему мы стремимся в Казахстане. Проблемы остаются, что неравномерно идет доступ к этим услугам, остаются еще проблемы, что нехватка в сельских местностях у нас врачей. Да? Опять же, после университета у нас есть целые программы, да, когда стимулируют материально врачей, чтобы они ехали в село, для того, чтобы решить эту проблему. Рост хронических заболеваний, да, с которыми сейчас вот как раз акцент идет на профилактику. Ну и экологические угрозы, это проблемы остались. Ну и что для вас важно, как для студентов? Это понимать глобальные цели в контексте именно медицины, в контексте нашего высшего медицинского образования. Участвовать как раз в таких проектах по профилактике, просвещению целей устойчивого развития. Владеть современными технологиями, как молодежь, как новое поколение наше медицинское, вы должны стремиться все эти вещи у нас автоматизировать, механизировать, да, в медицине. Ну и быть готовыми к работе в условиях устойчивого развития. Так, пожалуйста, следующий доклад, ребята. Спасибо за внимание. Эльмира Халифовна, мы прочитаем или кто? Следующий у нас по плану. По программе? Жусып. Доклад. Жазыкбай. Готовы? Можете подключиться? Если не готовы, скажите, мы следующего пропустим. Можете следующим, у меня не подключается. Давайте следующий, да, ребята, говорите, ничего страшного, потом подключитесь. Следующий профессор Манарбек Илюсизович. Нам дайте У вас есть доступ? Экрана дайте. У вас доступ есть? Ребята, проверьте. Ага, все, спасибо. Доклад будет читать Манарбек Илюсизович, кафедра скорой помощи. Саламатсыздар ма? Ең аты жөнім Манарбек Илюсизович, кафедра скорой помощи. Бүгінгі тақырыбы тұрақты даму мақсаттары. Тұрақты даму мақсаттары бұл кедейлік пен кедейлікті жоюға, теңсіздікті әлеуметтік қарсы тұруға, жер шарын қорғау және барлық адамдар үшін бейбітшілік пен гүлденуді қамтамасыз етуге бағытталған әлемде қабылданған мақсаттар. 2030 жылға дейін 17 негізгі бағыттар таңдалды. Олардың жүзеге асыру елде өмірдің барлық негізгі салаларын тұрақты дамуы және осы әлемдегі адамдарды жаһандық мәселелерін шешуге жетілдейді. Тұрақты дамудың 5 негізгі бағыттары. Бірінші, кедейшілікті жою, гендерлік теңдік, салауатты өмірді қамтамасыз ету, білім беру. Екінші, тұрақты экожүйені және су ресурстарын ұтымды пайдалану. Үшінші, өркендеу. Инклюзивті өсу және экологиялық өзгерістермен пайдалану, климаттың өзгеруі. Төртінші, әлем, қауіпсіз және бейбіт қоғам, күшті институттар, сот төрелігі. Бесінші, серіктестік, тұрақты даму мақсаттарын жаһандық серіктестікті ресурстарды жұмылдыру, технологиялар әлеуметтік арттыру, сауда. Біріккен ұлттар ұйымының даму бағдарламасында бұл Біріккен ұлттар ұйымының ғаламдық даму жүйесі атап айтқанда негіздің өзінде 17 елде жұмыс істейді. Кедейлікті жоюға, теңсіздікті азайтуға, сыбайлас жемқорлықпен күресуге және де үкіметтің ашықтықты арттыруға көмектесетін
тұрақты даму мақсаты. Қазақстанда жұмыс бастағаннан бері Біріккен ұлттар ұйымының денсаулық басқармасымен бірге 200 миллион ақш долларынан асатын тақырыптық бағыттар бойынша 200-ден астам жоба жүзеге асырылды. Бірінші, әлеуметтік сенімсіздік пен теңсіздікті жою. Екінші, халықтың үкіметке деген сенімін қалпына келтіру. Үшінші, экологиялық тұрақтылықты арттыру. Төртінші, жоғары тиімді экологиялық өсуге ықпал ету. 17 тұрақты даму мақсаты. Бірінші, кедейлікті жою. Екінші, ашықтықты жою. Үшінші, тұрақты даму мақсаттары. Жақсы денсаулық пен әл-ауқат. Төртінші, сапалы білім беру. Бесінші, гендерлік теңдік. Алтыншы, таза су және санитария. Жетінші, қымбат емес және таза энергия. Сегізінші, лайықты жұмыс, экологиялық өсу. Тоғызыншы, индустрияландыру және инновациялық инфрақұрылым. 10-шы, теңсіздікті қысқарту. 11-ші, тұрақты қала және елді мекендер. 12-ші, жауапты тұтыну және өндіріс. 13-ші, климаттық өзгерумен күрес. 14-ші, теңіз жүйелерін сақтау. 15-ші, құрлық экожүйелерін сақтау. 16-ші, бейбітшілік және әлемдік және тиімді институттар. Әділдік және тиімді институттар. 17-ші, тұрақты серіктестік. Даму жоспарлары. Тұрақты даму міндеттерін мен көрсеткіштерін ұтымды жалғастыру. Тұрақты даму мақсатын міндеттерін дәйекті қол жеткізу мүмкіндігін беретін тиімді салалық бюджеттік реформа. Төртінші, тұрақты даму міндеті бойынша нәтижені барынша арттыру мақсаттарында оған сапалық қатынасу қамтамасыз ету үшін мемлекет, азаматтық қоғам, бизнес, қоғамдастық, халықаралық жүйе, ұйымдар және басқа мүдделі талаптар арасында диалогты жалғастыру. Орталық Азия елдерімен және басқа халықаралық әріптестермен тиімді өңірлік өзара іс-қимылды қолдау. 2030 жылға дейін тұрақты даму стратегиясын әзірлеу. Әріптестер, мен жалғастыра кетейін. Жалпы тұрақты даму мақсаттарындағы біздің қарастыратын саламыз ол денсаулық пен амандық. Ол үшінші пункт болып есептелінеді. Салауатты өмір салтын қамтамасыз ету, кез келген жаста барлығының амандығына жәрдемдесу немесе көмектесу. Оның мақсаттары мен міндеттері көрсеткіштері қандай? 2030 жылға дейін ана мен баланың өлімін 100 мыңға тірі туған балаға шаққанда 70% көрсеткішке төмендету тиіс. Диаграммадан қарап отырсаңыздар, 2010-нан 19 жылға дейін ананың өлімі бір шама төмен болған. Қазір 2019-дан 22 жылы бұл өлім көрсеткіші күрт жоғарылаған, 90%-ға дейін. Бұл тенденцияны осы көптеген ана мен баланың өліміне байланысты жобалардың арқасында бұл тенденция ақырындап біртіндеп төмендетуде. Және тағы да мақсатпен көрсеткіштердің ішінде кішкентай нәрестелер мен 5 жасқа дейінгі балалардың өлімі туралы. Ол неонатальды өлім, 1000 тірі туған баладағы 12 оқиғадан аспайтын, және 1000 адамдағы тірі туған баланың 25 оқиғадан аспайтын көрсеткішін төмендеу. Қазір қарап отырсаңыздар, диаграммада 2010-нан 13 жылға дейін бұл көрсеткіш өте жоғары болған. Қазір бұл тенденция бір деңгейде ұсталып тұр, бірақ ана мен баланың өлімі әлі де азайған жоқ. Бұған байланысты ана мен баланың өліміне алдын алуға байланысты көптеген жобалар жұмыс істеуде. Сонымен қатар Қазақстанда 2030 жылға дейін жүйелі иммунды тапшылық синдромы, туберкулез, безгек ауруларының және тропикалық аурулардың қарқыны өте жоғары. Және соған онымен қатар адамның иммунды тапшылық вирусы Қазақстанда өте қарқынды дамуда. Соның әсерін біз диаграммадан қараймыз, 2010-нан 15 жылға дейін бұл тенденция бір қалыпта ұсталып тұрса, қазіргі жағдайда 2019-дан 21 жылға дейін бұл күрт жоғарылаған, және бұл өсу қарқыны әлі төмендемеуде.
Сонымен қатар жұқпалы аурулардың мезгілсіз жаңағы қайтыс болуы, оның психикалық денсаулық сақтау аурулары, диабет, созылмалы респираторлы аурулар, жүрек қан тамыры ауруларының тенденциясы жаңағы 2010-нан 14 жылға дейін өте жоғары болса, қазір біртіндеп қарқындап төмендеуде. Ол жаңағы профилактикалық жұмыстар, емханадағы алдын алу жоспарлары және жобаларға байланысты жаңағы емдік шаралардың нәтиже беруіне байланысты болады. Сонымен қатар психикалық аурулар, есірткі қабылдау, алкоголь қабылдау, және дәрі-дәрмек әлеуметті сауықтыру қызметтеріне байланысты диаграммадан қарап отырсаңыздар, мына жерде диаграммада. Бұл тенденция 2010-нан 16 жылға дейін өте жоғары көрсеткіш көрсеткен. Қазір бұл тенденция біртіндеп төмендеуде. Сонымен қатар біздің әлемде жол апаты салдарынан болған өлім мен жарақаттар өте көп, бұл өте актуальды тақырып. Қарап отырсаңыздар, диаграммадан біздің жаңағы жол апатынан Қазақстандағы адамның өлім саны өте жоғары және бір деңгейді ұстап тұруда. Сондықтан бұл салада жұмыстар енді ғана басталынып жүргізіліп жатыр, әлі бірақ жүзеге аспады дейді. Және қысқаша айта кететініміз, біздің мына жерде қарап отырсаңыздар, контрацепті алдын алу. Мысалы, 10 жастан 14 жасқа дейінгі балаларда қарап отырсаңыздар, контрацептіні өте көп қолданған 2010-нан 16 жылға дейін. Бұл тенденция қазір бір қалыпта. Және мына жерде түсік 14 жастан 18 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасында түсіктің көрсеткіші 2014-тен өте жоғары кетке дейін көтерілген. Қазір ол біртіндеп төмендеуде. Жалпы қорытындылай айтып кететін болсақ, медицина сақтау қызметтеріндегі жаппай қамтамасыз қызмет ету, медициналық санитарлық қызметтердің біліктілігін арттыру, вакцинациялау және алдын алу шараларын қалпына келтіру негізгі шаралар. Назарларыңызға рахмет. Рахмет, Гульзира Балканаевна. Готовимся. Следующий доклад у нас. Жусип, вы готовы? Да, я готова. Ага, пожалуйста, регламент времени, ладно, ребята, чтобы мы успели в указанное время 40 минут уложиться. Вопросы, если у кого-то есть, то, пожалуйста, ребята, письменно пишите вопросы в чат, хорошо? Угу, пожалуйста, подключайтесь. Бізде саламатсыздар ма? Менің аты-жөнім Жүсіпқожа Атанқызы. Біздегі бүгінгі тақырып Қазақстандағы климаттың өзгеруімен күрес болып табылады. Яғни бұл климаттық өзгеріс бұл бүкіл әлемді алаңдатып отырған мәселе, яғни бұл үлкен мәселелердің бірі болып табылады. Бұл Қазақстан бізде шет қалған жоқ. Соңғы жылдары еліміздің айлары өте ыстық, қыстар жұмсақ әрі қар аз болып келеді. Кейбір аймақтарда осы құрғақшылық күшейіп, өзен көлдердің суы тартылып жатыр. Бұл бізде ауыл шаруашылығында да, халық денсаулығына да үлкен әсерін тигізіп жатыр. Осыған байланысты бізде климаттың өзгеруімен күресті бірнеше, яғни мен қазір сіздерге 5 бағытты айтып өтетін болсам. Бірінші бағыт бұл жаңартылған энергияның көздерін дамыту, яғни елімізде күн, жел, су электр станциялары салынып жатыр. Осы мақсат бізде 2030 жылға қарай электр энергиясының едәуір бөлігін таза көздерден алу болып табылады. Ал екінші бағыт, яғни бұл халықаралық келісімдерге қосылу. Мына суретте бейнеленгендей Қазақстан, яғни Париж климаттық келісіміне қол қойды. Бұл бізде көміршыл газын азайтуға және жасыл экономикаға көшуге міндеттейді. Үшінші бағыт бұл бізде орман мен жер ресурстарын қорғау, яғни мысалға алатын болсақ, шөлейттену қаупі бар жерлерге ағаш отырғызу, жайылымдарда қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Бұл табиғатты сақтауға ғана емес, яғни ауа сапасын жақсартуға да көмектеседі. Төртінші бағыт, яғни бұл бізде
су ресурстарын тиімді пайдалану барлығымызға белгілі, яғни бұл Арал теңізі, Қазақстанда Арал теңізі мәселесі әлі де өзекті. Қазіргі таңда Сырдария өзенінің ағысын реттеу арқылы осы Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтау жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар, бұл ауыл шаруашылығында да суды үнемдейтін технологиялар енгізіліп жатыр. Соңғы бізде 5-ші бағыт, яғни бұл қоғамдық сана қалыптастыру. Қоғамдық сана қалыптастыру бұл энергияны үнемдеу, яғни қоқысты сұрыптау, қайта өңдеу мәдениетті біртіндеп дамып келе жатыр. Бұл істе әрбір адамның үлесі өте маңызды. Бұл климаттың мәселесін шешу тек қана мемлекеттің қолында ғана емес, әрбір адамның үлесі өте маңызды. Яғни, мысалға алатын болсақ, біз көлікті азайтып, қоғамдық көлікті немесе велосипедті таңдасақ, энергияны үнемдесек, қоқысты сұрыптап, яғни қайта өңдеуге берсек, үлкен нәтижеге қол жеткіземіз. Сонымен қатар орман отырғызу жұмыстары жүргізіп жатыр. Осы 5-ші бағытқа қатар бұл шөлейттенудің алдын алады, яғни су ресурстарын қорғау бағытында да осы жобалар іске асуда. Мысалға алатын болсақ, жаңа айтып өткенде, Сырдария өзенінің ағысын реттеу арқылы Арал теңізінің солтүстік бөлігін сақтау жұмыстары жүргізілуде деп. Қазақстанда бұл өзгерістерден тыс қалып жатқан жоқ. Елімізде көптеген жаңағы керекті, қажетті шаруашылықтар атқарылуда. Яғни, қорытындылай келе, Қазақстанда климаттың өзгеруімен күрес, ол тек қана мемлекеттің деңгейінде ғана емес, яғни қоғамның ортақ ісі ретінде қалыптастыру керек. Әрқайсымыз осы табиғатты қорғауға өз үлесімізді қосатын болсақ, болашақта ұрпаққа таза жер мен таза ауаны қалыптастырамыз. Яғни, қазақта айтып өтеді ғой, атадан мал қалғанша тал қалсын деген сөз бар. Бұл да табиғатқа қамқорлықтың маңызын көрсетеді. Егер біз табиғатты қорғауға, энергияны үнемдеуге және қоршаған ортаға жауапкершілікті қарауға атсалсақ, болашағымыздың жарқын ете аламыз. Назарларыңызға рахмет. Так, пожалуйста, следующий доклад. Айгерим Нугман. Пожалуйста, в темпе нам нужно уложиться. So goal number 9 is industries, innovation, and infrastructure. This goal contains a couple of goals, such as to build resilient infrastructure, promote sustainable industrialization, and foster innovation. So how much progress have we made before? Global manufacturing value added increasing by 17.3% between 2015 and 2024. Maritime trade volumes climbed up to 11.6 billion metric tons in 2023. At the same time, 5G mobile broadband now reaches 51% of the global population. But even with widespread connectivity, 4% of the world's population was still without access to mobile broadband networks in 2024. It means that 1 year before. This goal contains a couple of targets. For example, first one is develop sustainable, resilient, and inclusive infrastructures. Next one is promote inclusive and sustainable industrialization, increase access to financial services and markets, upgrade all industries and infrastructures for sustainability, and enhance research and upgrade industrial technologies, facilitate sustainable infrastructure development for developing countries, support domestic technology development and industrial diversification. And last one is universal access to information and communications technology. So goal number 9, relevance in Kazakhstan. In 2024, the Minister of Health and of the Republic of Kazakhstan, Akmara Alnazarova, reports at the government session that the level of infrastructure wear and tear remains high. It means like around 50% over 40 years. It has been determined that 2,500 healthcare facilities require modernization, and only 9 medical organizations in our country meet the international standards. Despite medical equipment availability exceeding 80% nationwide, the quality of service has decreased due to the aging of equipment. And goal number 9, relevance in Kazakhstan also. We have key issues such as high wear and tear, need for construction of ambulance stations and substations, and low staffing levels of medical personnel in our country. How we can implement goal number 9 into emergency medical service in Kazakhstan?
Let's talk about equitable access. We can create mobile clinics and rural EMC points. We also can promote cross-border cooperation, and we can implement affordable care policies that keep EMS free at the point of use. Also, we can create medical equipment and technology innovation. We can do it by upgrading ambulance feeds. As we told before, we needed to upgrade it. We can also incorporate telemedicine in ambulances that allows paramedics to consult doctors remotely. And in addition, we can add mobile diagnostic tools like portable ultrasounds. Also, we can do modifications on transport infrastructure by investing in better road networks, by implementing special lanes and smart traffic systems. And in addition, we can establish air ambulance bases, especially during extreme weather conditions. Let's talk about resilient and sustainable system. We can establish backup power systems during disasters, or we can spread resources across the regions. Reliable communications, digital infrastructure. We can make access nationwide by 4G and 5G coverage in the whole country, or also we can integrate digital dispatch systems for emergency calls, ambulance GPS for hospital triage in real time, and we can also improve response efficiency. Moreover, AI-assisted triage tools also can be used in medical care system. The last one is innovation ecosystem and local production. We can encourage local startups to produce ambulance equipment, medical devices, and dispatch software can stimulate innovation. Public-private partnerships can foster advertisements in fleet modernization and digital platforms, and investing in research and development. It's tailored to emergency medicine technologies can adapt goal innovations to meet the specific needs and geography of Kazakhstan. So that's all about goal number 9, all about that we can do to improve our medical care system in our country. Thanks for your attention. Спасибо. Жанна Сиражет, следующий доклад. Пожалуйста, в темпе. Ага, регламент, ребятки. Меня слышно? Да, слышно. Okay. Здравствуйте. So I'm going to discuss Sustainable Development Goal number 6, namely it's clean water and sanitation in the context of emergency medicine. What is this goal number 6? It's to ensure availability and sustainable management of water and sanitation for all by 2030. The fact is that according to World Health Organization, 2.2 billion people worldwide lack access to safe drinking water. And this number 6 goal, it has multiple targets. These are safe and affordable drinking water, and open defecation, provide access to sanitation and hygiene, improve water quality, wastewater treatment and safe reuse, increase water use and efficiency, and ensure fresh water supplies. Also, the targets are implement integrated water resources management, protect and restore water-related ecosystems, expand water and sanitation, support to developing countries, and support local engagement in water and sanitation management. So why water is essential for healthcare? So 50% of all infectious diseases are transmitted through unsafe water, and about 900,000 deaths each year are caused by diarrheal diseases linked to unsafe water and poor sanitation. Hospitals without safe water face higher rates of hospital-acquired infections. And in emergency medicine, clean water is crucial for wound irrigation and burn care, emergency surgeries, drug preparation, disinfection of instruments, and diseases according to World Health Organization. So, for example, typhoid fever, acute diarrheal infection, dysentery, E. coli infections, hepatitis A, salmonella, and etc.
There are obviously also toxicological emergencies that arrive with this problem. For example, contaminated water can cause acute poisoning cases that present to emergency departments. Examples would be industrial waste and heavy metals that leads to neurological and gastrointestinal emergencies, and also it's agricultural runoff, so pesticides and fertilizers that leads to organophosphate poisoning, metabolic derangements, and also chemical spills and disasters that leads to mass casualties needing decontamination and antidotes. Emergency physicians rely early on recognition and supportive care, but prevention depends on SDG number 6, measures that monitor and regulate water safety. Clean water systems and rapid water quality testing reduce the toxicological burden on emergency medicine. And of course, in this matter, we have to protect healthcare workers, first of all. And emergency staff face constant exposure to infectious risks, and safe water and sanitation are vital for their protection. Key aspects would be hand hygiene stations with clean water reduce spread of pathogens between patients and staff, and also sterile water for PPE use and disinfection maintains barrier protection. And also proper wastewater disposal and sanitation prevents occupational infections. And also there are future goals and priorities for Kazakhstan, as you see. So it will be ensure resilient and emergency-ready water sanitation system in all health facilities, and expand coverage and reliability in rural remote areas, and also reduce incidence of waterborne disease outbreaks. So like stronger surveillance, rapid response teams, public health education, and also strengthen disaster preparedness and WASH component in emergency plans, including water sanitation modules in emergency response work. And last but not least, upgrade wastewater treatment and sewage systems, mainly ensuring health facilities have safe waste disposal and increase the proportion of wastewater that's properly treated. Thank you for your attention. Так, спасибо. Следующий доклад Терек Вадима. Слушаем. The next one is the Sustainable Development Goal 4, quality education. It ensures inclusive and equitable quality education and promote lifelong learning opportunities for all. SDG 4 consists of 7 targets, 3 means of actual application, and 12 indicators. First is the free primary and secondary education, and the second one is the second is the equal access to quality pre-primary education. Third is the equal access to affordable technical, vocational, and higher education. Fourth is the increase the number of people with relevant skill for financial success. 5 is to eliminate all discrimination in education. 6 is the universal literacy and the numeracy. And the 7th is the education for sustainable development and the global citizenship. The 3 means of implementation is the A is the build and the upgrade inclusive and safe schools. B is to expand higher education scholarships for developing countries, and C is to increase the supply of qualified teachers in developing countries. There you can see the 12 indicators of the SDG 4, and also here we can see the education targets and indicators within the other SDGs by 2030. The link between healthcare and education, the health literacy is the cognitive and social skills which determine the motivation and the ability of individuals to gain access to understand and use information in ways that promote and maintain good health. So the next one is about the key challenges in achieving our goal in medical education. So here you can see the challenges, which are digital divide, healthcare workforce shortage, equity and inclusion, faculty and teaching limitations, and etc. Then a case with COVID-19 in Kazakhstan. A study conducted in Kazakhstan revealed that during this pandemic, the shift to distance learning significantly exacerbated educational inequalities. And there are some solutions which can be very helpful for the education. So yeah, you can see there are 5 of them. And the sources, thank you. Так, спасибо. Спасибо. Следующий. Кто у нас? Следующий. Сымбат.
Okay, so our theme is good health and well-being, the third goal. And here you can see the sources, and we have the target one, reduce material mortality and all deaths under 5 years old age. And here you can see other four other targets like universal access to sexual and reproductive care and family planning education. And there is general information about each goals. Then, so talking about the ratings in Kazakhstan, as you can see, by the birth rate and infant mortality, we are at the lowest, which is good for our country. So as you can see, here we have some statistics. The maternal mortality ratio and infant death are lowering significantly, as well as the under 5 deaths and number of neonatal deaths are also low by the years. In 12.2% of death per 100,000 population is due to road traffic injuries. And as you can see, the universal health coverage index increased in 20 years. So Kazakhstan made strong progress towards SDG 3, and however, challenges remain: regional inequalities and health indicators and the declining birth rate. So we can achieve sustained achievements. Thank you. Закончили, да? На этом наш сегодняшний вебинар, можно считать, законченным. Хочется поблагодарить всех участников, прежде всего студентов наших, преподавателей за активное участие, за подготовленные доклады. Надеемся, что представленная сегодня информация будет интересна, и мы сможем в дальнейшем с вами также встречаться на подобных вебинарах. 2 слова буквально заведующей кафедрой Гульсум Жумагалиевне. Гульсум Жумагалиевна. Заканчивается время, меньше 1 минуты. Гульсум Жумагалиевна, брекалсыз. Ага. Микрофон, да. Микрофон, включите, пожалуйста. Ага, времени очень мало. Угу. Угу. Хорошо, спасибо за внимание всем, ребятки. Заканчивается время наше. Угу. Не получилось. Все, да? Ага, все тогда. Время. Спасибо. Ага, до свидания. Ладно, релакс.